Қызылордада жасалған, өткен сенбіде облыс орталығында болған ауыл шаруашылығы өнімдерінің жәрмеңкесінде қала тұрғындарының қолынан шыққан тауарлар көпшіліктің қызығушылығын тудырды, және түрлі өнімдер топтамасы әп-сәтте сатылып кетті. Ерекшелігі сол, Қызылордада жасалған атауымен таза экологиялық өнімдер сатылымға шығарылды. Тұтынушыларға макарон өнімдері, қолдан қайнатылған жеміс-жидектер шырыны, бәліш, шұжық, тіпті түрлі түсті иіс сабын сынды тауарлар ұсынылды. Жармекен ұйымдастыруында көп балалар аналар, жалғыз бастаналар, жалпы өзін өнім үйіндегі отырып, өз қолымен жасап жатқан нан өнімдерін, тамақ өнімдерін және де қолдан жасалған кір сабын, кішкентай мына өнімдерінге байланысты осы жармекен пайдалана отырып, қала тұрғындарға өз өнімдерін ұсынуға мүмкіндіктер туғызып жатыр. Базардан қарағанда бағасы арзан қылмақты. Картоп нарадан мысалы базарда 200 теңге болатын, нарада картоп 150 теңгеден алып жатырмын. Алма жақсы бағада 300 теңгеден. Пайда жақсы. Айта кетейік, қала және аудан кәсіпкерлерінің ауыл шаруашылық өнімдерімен қатар жәрмеңкеге Байқоңыр әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы тарапынан тұрақтандыру қоры арқылы алынған азық-түлік өнімдері де шығарылды. Мұнда көпшілік ұзын сонар кезекпен сауда жасады. Мәселен, жұмыртқа 40, картоп келісі 130 теңгеден, күріш 160-тан сатылса, 40 қабат 60 теңгеден босатылды. Байқоңыр әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының тұрақтандыру қорынан 5 автокөлік пен өнімдер шығарылып тұр. Оның ішінде тұрақтандыру қорының қоймасынан бірінші сортты ұн 25 теңгеден килограммы, күріш 160 теңгеден, басты пияз 60 теңгеден, сәбіз 70 теңгеден, 40 қабат 60 теңгеден, макарон өнімдері 195 теңгеден шығарылса, осы тұрақтандыру қорының әріптестері, яғни займ алған кәсіпкерлік субъектілері арқылы сиыр еті шығып тұр 1600 теңгеден, жұмыртқа бір санатты жұмыртқа 40 теңгеден данасы, және картоп 130 теңгеден қазіргі уақытта осы жәрмеңкеде саудалануда.